Қаңтардағы қанды қақтығыс кезінде қаза тапқан әкемнің өлімі әділ тергелсе екен. Қаңтар оқиғасында құрбан болған жандардың балалары осылай деп арнамыздың тілшілеріне сұхбат берді. Сол дүрбелең болған 5-ші қаңтар күні аула сыпырушысы болып жұмыс істейтін Марат Мұсабековтің басына оқ тиіп қаза болған. Оққа ұшқан әкемізді екі рет жерледік деген марқұмның жақындары полиция мәйітті қайта қазып алып зерттеу жүргізді деп отыр. Асыраушысынан айырылған отбасымен Әлібек Шынтемір сұхбаттасып айтты. Түнімен ойлап шықтым, может, ол емес шығар, біз может, қараңғыда шатасып кеттік па? Балам кірді. Папа, ол біздің таптым мама деді. Қаңтардың сол бір қара тұманды түні қабырғамды қайыстырып кетті деген кейуана жалғыз асыраушысынан айырылыпты. Аула сыпырушысы болып жұмыс істейтін жұбайымды бүлік кезінде қаңғыған оқ мерт қылды дейді. Соңғы рет телефонмен сөйлескенде жұмыста жүрмін деген жұбайын мәйітханадан әрең тауып алыпты. Масқараны көрдік қой біз. Морктың екі ортасында жүгірдік қой, бірсе больницаға барамыз, бірсе моргқа барамыз. Номерлары жоқ, бәрін тасып жатты. Мен өз көзімен көрдім, сумның ішінен қалай елдер шығарып жатты. Мынандай қолдарына ұстап алған, анандай несімен плечиктарымен бүйтіп. Мен сұрайтыным, сол адамдарды неге таппайды? Мінекей бір ай өтті, бір айдан міне асты, изгумация жасады. Енді қазір мінекей тыныс отыр сұрақ деген әлі шеш вообще тапқан жоқ қойды. Бейбіт елдің тыныштығын алғандардың кесірінен қанша шаңырақ шайқалды деген Айнаш бұл бүлік берекемізді алды деп отыр. Осындай қиын сәтте жаралы жұрттың жанынан табылған дәрігерлерге алғысын жеткізді. Өйткені әке деп шар құрған ұлына мәйітті іздескенде осы қызметкерлер екен. Ал әкемді екі рет жерледім деген ұлы әділдік үшін мәйітті қайта қазғыздым деп отыр. Екінші рет 18 қаңтарда экзумация жасады. Сот бойынша постановление шыққан соң біз полиция басқармасымен экзумация жасадық. Әділетпен расследование болсын. Полиция тергеуіне қажетті барлық ақпарды бердік деген отбасы тергеуісінің барынша әділ өткенін қалайды. Сонымен қатар жазықсыз адамдарға жала жабылмас екен дейді. Өйткені ол кеште менің жұбайым ұқсап кезекті жұмысына кетіп оралмағандар қаншама деп күрсініп отыр. Бүлік кезінде басына оқ тиіп қаза тапқан марқұм дәл осы асхананың ауласын сыпырған екен. Мұндағылардың айтуы бойынша ол азаматты жақсы танимыз, әрі жұмысына өте адал болатын деп отыр. Қаңтарда қаза тапқан бір үйдің тірегі енді бұл маңға өкінішке қарай оралмайды. Сол себепті де оның саймандары бұл күнде қараусыз қалған. 60 жастық кісі ғой, мен 10 жастай кішімін. Ашеке деп жүретін, күлдіріп адам. Әңгімелесіп, жағдайды сұрап, амандасып кететін кісі болып, сонда қарапайым адам. Жұмысқа шыққанда осы жерден білдім қыздарды. Марат өлтіріп кетті. Пулі поймалды ғой. Алаңға барған бекен ол кісі әлде? Жоқ, жұмысқа кетіп баратқанда. Ал бұл іске қатысты құжаттарды қазір прокуратура зерттеп жатқан көрінеді. Сондықтан тергеу талаптарына сәйкес сотқа дейін еш мәлімет бере алмайтындарын жеткізді. Қазіргі күні марқұмның отбасында тек қайтыс болды деген медициналық куәландыру қағазы ғана бар екен. Қалған құжаттар кейін дайын болатын көрінеді. Әлібек Шынтемір, Ялқын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы.